10 күннен кейін біз жаңа жылды қарсы аламыз. Бұл уақытты көпшілік мерекелік көңіл-күй, жаңа мақсат пен қауырт жұмыстардың кезеңі ретінде қабылдайды. Ал автокөлік иелері мұны көлік құралдары бойынша салықтық міндеттерді орындаудың мерзімі деп санайтын. Өйткені, қазірге дейін 31 желтоқсан көлік салығын өсімпұлсыз төлеудің соңғы күні болатын. Енді көлік салығын төлеу келер жылдың 1 сәуіріне ауыстырылды. Аталмыш заңға мемлекет басшысы 10 желтоқсанда қол қойды. Өзіңізде көлік құралын тіркеу туралы куәлік болу қажет, яғни техникалық төлқұжат. Салық төлемін жеке автокөліктің иесі және сенімхат негізінде көлік жүргізуші тұлға ретінде жасауға болады. Бұл ретте төлем жеке сәйкестендіру нөмірі көлік иесіне жасалады. Қазақстандық автокөлік иелері жыл сайын көлік құралдары салығын төлеуге міндетті. Салықтың сомасы көлік құралының түріне, санатына, мемлекет аумағында тіркелу мерзіміне және қозғалтқыш көлеміне байланысты болады. Жеке машиналарға қатысты айтар болсақ, автокөлік салығы қозғалтқыш көлеміне байланысты болады. Сонымен қатар мөлшерлеме айлық есепті көрсеткішке негізделіп бекітіледі. Ал жүк көліктері туралы айтсақ, мұнда салмағы орындықтарының санына да байланысты есептелетіні сөзсіз. Салық сомасын тек заңды тұлғалар ғана санап бере алады. Әдетте автокөлік иелері, яғни жеке тұлғалар мұны есептемейді. Бұл салық қызметінің міндеті. Осы орайда салық төлеушінің поштасына есептелген салық сомасы жіберіледі. Сондай-ақ мұндай ақпарат электронды сервистегі жеке кабинетте немесе коммуналды төлемдер бойынша түбіртекте көрсетіледі. Азаматтар төлемдерді екінші деңгейлі банктердің бөлімшелеріндегі кассаларда немесе аталмыш банктердің мобильді қосымшалары, сонымен қатар Қазпошта арқылы және мемлекеттік кіріс комитетінің мобильді е-салық қосымшасының көмегімен төлей алады. Әрбір көлік құралының салығы жеке есептеледі. Егер бір жыл ішінде автокөлік сатылып немесе тіркеуден шығарылса, салық сомасы да өзгереді. Салықты бір жылға емес, көлік сатып алғаннан бергі нақты уақытқа төлейсіз. Мысалы, 2020 жылдың тамызында көлік иесі атансаңыз 5 айға төлейсіз. Егер темір тұлпарыңыз жыл басынан бері меншігіңізде болса, онда 1 жылға төлем жасауыңыз керек. Салық жеке тұлғадан жеке тұлғаға өтпейді. Яғни көлікті сату барысында иесі салық мерзімін төлейді. Ал көліктің жаңа иесі атанған адам сол көлікті сатып алған уақыттан бастап салық төлеуге міндеттеледі. Соңғы уақытта көлік иелерінің бірнеше жыл бұрын сатылған көліктерінің салығына қатысты шағымдары да көбейіп кеткені жасырын емес. Бір кезде автокөліктің сенімхат түрінде берілуіне байланысты біраз даулы мәселелер туындағаны рас. Темір тұлпардың жаңа қожайыны салық төлемей қояды. Ал салық қызметкерлері автокөлік кімнің атына рәсімделген болса, соған хабарласады. Осы орайда қазір қазақстандықтарға басқа адамдарға рәсімделген және есептен шығарылған көлік құралдарына салық төлеу туралы хабарлама жіберілетін болды. Бұл ретте мемлекеттік кіріс органдары салықты ішкі істер әкімшілік полициясы комитетінің ақпаратына сәйкес есептейтінін айта кеткен жөн. Егер автокөлік есептен шығарылмаған болса, салық органдары көлік салығын алуға міндетті. Өйткені ол Қазақстан Республикасында тіркелген. Ал азаматтың ақпараты бойынша көлік сатылған болса, ол арнайы мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығына барып өтініш қалдыру керек. Автокөлік құралдарын тіркеу мәліметтеріне өзгеріс енгізу мүмкін болмаса, мемлекеттік органдар салық сомасына қатысты түзетулер жасайды. Белгіленген мерзімде салық төленбеген жағдайда күн сайын төлемақы сомасы да өсе беретіні анық. Осы орайда автокөлік иесі қарызға белшесінен батуы әбден мүмкін. Бұл басқа қызметтер алуға кедергі жасайды. Мысалы, банктен шот ашуға мүмкіндік болмайды. Салық қарыздарын азаматтар мемлекеттік органдар комитетінің электронды порталы, сонымен қатар электронды үкімет порталы және мемлекеттік кіріс комитетінің е-салық қосымшасы арқылы тексере алады. Оған қоса, екінші деңгейлі банктердің мобильді қосымшаларында да салыққа қатысты ақпарат берілетінін ұмытпаған жөн. Сондай-ақ, тұрғылықты жеріңіздегі салық органына барып, салық туралы мәлімет ала аласыз, немесе 1414 бірыңғай байланыс орталығына да хабарласуға болатынын ескеріңіз. Қарапайым заттар экономикасы кәсіпкерлерді қолдау мемлекеттік бағдарламасын жүзеге асыру үшін шамамен
1 триллион тенге бөлінген. Оның 700 миллиард тенгесі өндірісті қайта өңдеуге, 300-і өңдеу өнеркәсіп және қызметтерге беріледі. Барлығы азық-түлік өнімдерінен бастап, дәрі-дәрмек және құрал-жабдықтар жасауға дейін 130-дан астам қызмет түрлеріне қолдау көрсетіледі. Несие мерзімі 10 жыл және оның сомасына қатысты ешқандай шектеу жоқ. Льготная ставка дает клиенту не то. Жеңілдетілген мөлшерлеме клиентке тек өз қызметін жалғастыруға ғана емес, сонымен қатар болашаққа да нақты жоспарлар құруға мүмкіндік ашатын анық. 10 жылға дейін уақытқа берілетін қаржыны жұмсауға қатысты ұзақ мерзімді мақсаттар қоюға болады. Мысалы, өнеркәсіпті заманауи құралдармен жабдықтау, жаңа өндіріс орнын ашу немесе активтер сатып алу. Приобрести какие-то активы в виде здания там и так далее, любую недвижимость. Основная цель данной. Аталмыш бағдарламаның басты мақсаты қазақстандықтардың әл-ауқатын жақсарту, кірісін арттыру, өмір сүру деңгейін көтеру, әлеуметтік маңызы бар тауарлардың импортын алмастыру және бәсекеге қабілетті өндіріс орындарын ашу болып табылады. Это создание конкурентоспособных производств. Несиелеудің мақсатты бағыты қарапайым заттар экономикасындағы жеке кәсіпкерлікті қолдау, сонымен қатар айналымдағы қаржыны толтыруға және инвестициялауға жағдай жасау. Қаржыландыру мерзімі 10 жылға дейін. Жылдық сияқы мөлшерлемесі 15%. Оның 6%-ын клиент төлейді, ал қалған бөлігін мемлекет субсидиялайды. Бұл клиентке біршама жеңілдік сыйлайтыны сөзсіз. Инвестициялық мақсатқа субсидиялау мерзімі 7 жылға дейін. Айналымдағы қаржыны толтыру, келісім мерзімін ұзарту құқығынсыз 3 жылға беріледі. В рамках данной программы нельзя финансировать проект. Қарапайым заттар экономикасы бағдарламасы аясында несие алу үшін 90 күнтізбелік күн көрсеткіші бойынша өтелмеген қарыздың болмауы маңызды. Сондай-ақ құрамында спирті бар медициналық өнімдерден басқа акцизделетін тауарларды шығаруға бағытталған жобалар қаржыландырылмайтынын естен шығармау керек. Оған қоса акционерлері мемлекеттік мекемелер, жеке және коммерциялық емес қаржы ұйымдары болып табылатын клиенттерге қаржы бөлінбейді. В рамках данной программы құрылтайшылары офшорлық аймақта тіркелген болса, немесе компанияның өзі офшорлық аймақта тіркелсе, аталмыш бағдарлама бойынша қаржыландырылмайтыны сөзсіз. Сонымен қатар екінші деңгейлі банктермен байланысы бар жобаларда қаржыландырылмайды. Яғни қаржы беретін банктерге ол жобалардың ешқандай қатысы болмауы керек. Уровня особенно отношениями. То есть это те банки, которые осуществляют финансирование. Сәлем, достар, сіздермен Күнеке Нұрлан қаржылық кеңестер айдарында. Инвестицияларының инфляцияның зиянды әсерінен ақшаны үнемдеу маңызды. Сонымен қатар салынған қаражаттың жұмыс істеуі қосымша табыс әкелгені жөн. Ұзақ мерзімде қолданылатын инвестициялық құралдар сізге жоғарыда аталған мақсаттарға жетуге көмектеседі. Сонымен қатар олардың тәуекелге ие болуы және болашағы болуы маңызды. Бұл жылжымайтын мүлікке салынған инвестициялардың дәл өзі. Жылжымайтын мүлікке инвестициялау биржадағы сауда-саттыққа, стартаптар мен кәсіпке инвестиция салуға қарағанда қауіптілігі әлде қайда аз. Қарапайым тілмен түсіндірсек, үлкен қалаларда жылжымайтын мүлікке ақша салу ең тиімді. Сонымен қатар тікелей тәуелділік бар. Қала қаншалықты үлкен болса, жылжымайтын мүлікке ақша салу соғұрлым тиімді болады. Бұл әсіресе тұрғын үй жайларға қатысты. Инвестицияның әрине басты мақсаты табыс болып келеді. Ал мүлік бойынша бірінші және басты тәсілі жалға беру. Үй иесі ретінде сіз оған ешқандай күш жұмсамай ақ едәуір үлкен табыс таба аласыз. Екінші әдіс, бұл меншік құны уақыт өткен сайын артқаннан кейін қайта сату. Егер сатып алған кезде пәтер құны 8 миллион теңге болса, 3 жылдан кейін 10 миллион теңгені құрауы мүмкін. Инвестицияның қайтарымы әрине көп уақытты алады. Инвестицияларды толығымен қайтару және таза пайдаға жету үшін экономикалық жағдайда және аймаққа байланысты шамамен 5-10 жылда қажет болуы мүмкін. Сонымен бірге тұрақты аударымдарды үй сатып алғаннан кейінгі бірінші немесе екінші айда алуға ғана болады. Бірақ тұрғын үйге ақша салу белгілі бір шығымдарды да талап етеді. Сіз ең аз дегенде аш жөндеу жұмыстарына жүргізіп, жақсы жалға алушыларды тарту керек, мүлікке ештеңе болмайтындығына көз жеткізуіңіз керек. Жазатайым оқиғалардан сақтандырған да дұрыс болып келеді. Тұрғын үй бағасының өсуі аймаққа өте тәуелді. Белсенді дамып келе жатқан аймақтарда жаңа адамдардың үнемі келуіне байланысты жылжымайтын мүлік бағасы да тезірек өсуде. Жылжымайтын мүлікке ақша салған кезде үлкен үй сатып алудың қажеті жоқ екенін есте ұстаған жөн. Бір-екі бөлмелі орташа пәтерлер, олар үлкен пәтерлер сияқты қымбат емес. Сондықтан да сұранысқа ие, өте қолайлы болып келеді. Істеріңізге сәттілік.